Сондықтан мұсылман пайдасыз іспен айналыссақ, дұшпан күледі бізге. Мына сыртымыздағы дұшпан бізге қарап күледі. Бастары істемейді деп айтады бізге сырттан. Өйткені пайдасыз істермен айналысып жатырық. Ешқайсысы жарқын болашаққа апарып жоқ оның. Ешқайсысына келесі келетін буынға, келесі Құдай сүйетін қылықты әкеле жатқан жоқ. Оның бәрі босқа кетіп жатқан нәрселер, босқа кетіп жатқан талант, босқа кетіп жатқан, заяға кетіп жатқан дарындар, заяға кетіп жатқан өнерлер болады. Мұсылман бұндай нәрселермен айналыспайды. Мұсылман пайдалы нәрсемен айналысады. Ақыреттегі болашағың болсын, жердегі болашағың болсын да, сен сол мықты болашаққа қарай пайда әкелетін нәрсемен айналысу керексің. Балаңды тәрбиеле мықты қылып. Міне, айналыс, балаңа Құран оқыт, Құран жаттат, балаңа садақ атқыз дегендей нәрселер. Көзі де тәрбиеленсін, атқа шаптыр, пайдалы нәрселер. Оның денсаулығына да, рухына да, тарихына да, күллі нәрсесіне пайдалы. Пайдасыз нәрселермен болмайды. Күллі теледидардағы нәрсенің бәрі бізді пайдасыз адам қылып тәрбиелеп шығару болды. Бізде ата әжелер, мысалы, ата әжелеріміз де отырады. Бір жаңағындай бір сериал басталады, аяғына дейін анау сериалмен бірге өмір сүресің. Мысалы, өзің ойланасың. Бірақ ол не береді ол? Не береді? Ол жақта Құдайға сәжде жасауды үйретіп жатыр ма? Аллаға адалдық бір қасиетті үйретіп жатыр ма? Міне, не үндінің бірдеңкесін көрсетеді, не кәрістің бірдеңкесін көрсетеді. Мынандай қасиетті Құранымыз, өзіміздің мықты тарихымызда тұрған нәрселер болғанда, не керек еді оларға? Бізге олардың мәдениеттеріне не бергелі тұр ол? Не үйретпекші олар бізге? Осыған ақылымыз жетпей тұр ғой біздің. Соны көреміз ғой сүйсініп біз. Бізде қандай ақыл бар десе енді осыдан кейін өзің ойла. Бізге әркім келіп өзінікін ұсына берсе, біз қандай халық боламыз онда? Соны біз көре берсек, біз көре бергеннен кейін бала неге көрмейді оны? Сөйтіп балаңа қайтып ұрысасың. Міне, күллі нәрсе осылай жұғады. Пайдасыз нәрселермен айналысып жатсыңдар дейді.